Армысыз көрермен эфирде жаңалықтар. Жарияшы мен Алесина Пин сурдаудармада Шырын Қошпанова. Алдымен аңдатпа. Сырдария тасса қайтеміз. Шардара су қоймасы тасып төгілуге жақын. Суды алдын ала ағызбаса 22 елді мекенге қауіп төніп тұр. Сақтансаң сақтайдым. Қызыл шынақ өтіп, сар шынақ жетті. Ел аумағында күн бұдан да суытып, 43 градусқа дейін аяз болады. Күзетші 6 миллион теңге үстема қалған, сонда жала қысығанша. Қызылорда облысында 8 мектеп директорына қатысты іс қозғалды. Мемлекет басшысы Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Ринат Бектұровты қабылдады. Кездесуде орталықтың алдағы уақыттағы қаржы, капитал нарықтары мен қызметтерін дамытуға қатысты жоспары баяндалды. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев жаңа басшыға бір қатар тапсырма берді. Дәлірек айтсақ, шетелден инвестиция тартуға жан-жақты атсалысуды, жаңа қаржы құралдарын дамытуды және ел экономикасының орнықты дамуына ықпал ету міндетін жүктеді. Қазақстан биыл Өзбекстанға тауар экспортын 500 миллион долларға арттырады. Одан бөлек елде өндірілген біраз өнім осы көршіміз арқылы оңтүстік Азияға жетеді. Одақтас елдер әлемдегі азық түрік жетіспеушілігі мен инфляцияға да бірлесіп төтеп беруге ниетті. Ол үшін ішкі нарықты дайын өнімдермен дер кезінде қамтып отырмақ. Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаевты тыңдайық. Қасым Жомарт Тоқаевтың 90 айында Өзбекстанға жасаған сапары екі ел үшінде тарихи мәнге ие болды. Қазақ пен Өзбек сол сәттен бастап одақта сатанды. Мұны тараптар үш жүзінде дәлелдеуге кірісті. Әсіресе сауда саласында сенімді серіктестік орнап жатыр. Былтыр арадағы тауар айналымы 5 миллиард долларға жетсе, көрсеткіш көп ұзамай одақтастық байланыс арқылы екі еселенеді деген болжам бар. Қазақстан өткен жылы Өзбекстанға 2,5 миллион тонна бидай және 375 мың тонна ұн жеткізді. Ішкі сұраныстың басым бөлігі еліміздің астық өнімдерімен өтелді. Оған қоса картоп, арпа, май, жүгері және ірі қара еті де бар. Жыл қорытындысы бойынша сырттан жеткізілетін азық-түліктің 36-6% қазақстандық екені айрықша атап өтілді. Ал өзбек кәсіпкерлері елімізге автомобиль және тоқыма бұйымдарын көптеп жөнелте бастады. Один из таких основных вот глобальных задач. Елдеріміз арасындағы сауда-саттық пен қызмет көлемін 10 миллиард долларға жеткізу жөндегі меже бар. Халықаралық өнеркәсіп кооперациясы сол істі жеделдетуге сеп. Әлемдегі геосаяси жағдайда осыған үндеп отыр. Енді екі ел бірлесіп дайын өнімдерді шығаруға тиіс. Екі жақты келісімдер арқылы тұрақты жұмыс орындары ашылады. Биыл Қазақстан осы елге бір ғана азық-түлік экспортын 500 миллион долларға көбейте алады. Шикізаттық өнімдерге сұраныс бұрыннан бар, оның да үлесі артады. Сегодня наши экспортные потоки, которые уходили... Қазақстан мен Өзбекстанда энергетикалық қауіпсіздікке баса мән беру керектігі аңғарылды. Бұл салада тәуекелдер көп. Оны барынша ескеріп, бірлескен іс-әрекеттерге кірісуіміз керек. Қазақстан осы елге 5-6 миллион тонна көмір экспорттауға қанданып жатыр. Бұл бір. Екіншіден, Еуропаға жөнелтіліп келген кей экспорттық өнімдер Өзбекстанға ауысады. Еліміздің үкіметі бұл жаққа қосымша 500 миллион доллардың тауар тізбегін ұсынды. Орталық Азия үшін ең өзекті су және электр қуаты тапшылығында тараптар бірлесіп шешпек. Қазақстан мен Өзбекстан Қырғызстандағы жаңа ГЭС салу ісіне осы мақсатта атсалысуды көздейді. Қуаттылығы 2 гигаватт болатын нысан аймақтағы 3 мемлекетте тіршілік нәрі және жарыққа деген тәуелділіктен арылдады. Жобаның жол картасына энергетика министрлері қол қойды. Одақтастық байланыс осылайша бұл салаға да оң ықпал етпек. Рауан Мыңбаев, хабар 24, Ташкенттен. Қазақстандықтар үшін қажылық сапардың шығына заяды. Бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы Сауд Арабиясы корольдігінің қажылық және өмірі министрі Тауфик Ар-Рабиямен кездесуде осы мәселені көтерді. Бас мүфти отандастарымыз үшін әуе қатынасы мен қонақ үй бағасын қол жетімді етуді сұрады. Сондай-ақ қажылық кезінде көрсетілетін қызмет сапасын арттыру, төлем жасау жүйесін оңайлату, қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелеріне назар аударды. Биыл елден 4000 адам қажылық парызын өтеуге аттанады. Бас мүфтидің айтуынша, әлем елдерінде жылдан жылға белең алған қымбатшылық қажылық сапардың да шығынын арттырған. Қазақстаннан келетін қажыларға барынша жағдайын жақсартуға
өз тарапымыздан ұсынысымызды білдірдік. Министр мырза шамасы келгенше осы мәселелерге қолдау білдіретіндігіне сөз берді. Алла қаласа, иншалла биыл барынша біз өзіміздің елімізден келетін қажыларымыздың жағдайды дұрыс болуына иншалла қызмет етуге тырысамыз. Алла тағала ниетімізді қабыл етсін. Алла биылғы қажылық маусымын сәтті, берекелі, қайырлы өтуін Алла нәсіп етсін. Сырдария тасуы мүмкін бе? Тасығанда да 34 мың тұрғын қоныстанған 22 елді мекенді су шайып кетуі әбден мүмкін. Өйткені осы өзен құятын Шардара су қоймасы кемеріне келмесе де жартылай толған. Қазір тәулігіне орташа есеппен 42 миллион текше метр су жиналады. Бұл көктемде тасқын тудыратын айтпаса да белгілі. Мамандар осыған үкімет тезірек назарын аударуы қажет деп алаңдайды. Облыс әкімі тиісті сараптау жүргізіп, қауіптің алдын алуды тапсырды. Мамандар экология, геология және табиғи ресурстар министрлігіне наурыз айына дейін Шардара су қоймасының толуын 70%-дан асырмау және Көксарай су қоймасына су толтырмау бойынша ұсыныс хат жолдаған. Әрі қауіпсіздікті қамтамасыз ету мен апаттық жағдайдың алдын алу үшін үкімет деңгейінде штаб құру керектігін айтады. Бастысы Шардара су қоймасының жанынан апатты су қашыртқысын салу керек деген бастама көтеріп отыр. Шардара былтырғы жыл осы уақытта почти 2 миллиард 200 болған. Почти былтырғы осы күнмен салыстырғанда 100% артық болып отыр. Сондықтан қазір менімше сол Қызылорда облысына қарай біртіндеп су деңгейін тастауды көтеру керек сияқты. Шығыс Қазақстан облысында Өскемен мен Ресей арасындағы күре жолдың басым бөлігі ашылды. Бірақ Шемонаиха қаласынан Ресей шекарасына дейін жабық. Өңірде ақтүтек боранмен аяз әлде дес бермей тұр. Бірінші қаңтардан бері республикалық маңызы бар жолдардың көбі жабылды. Кейінгі 9 күнде күре жолдардағы қозғалысқа 195 рет шектеу қойылған. Қар құрсауында қалып қойған 2600-ден астам автокөлік шығарылды. Дегенмен қыстың әлегі бұл ғана емес екен. Алдағы 3 күнде кей өңірде 43 градусқа дейін аяз болуы мүмкін. Синоптиктердің болжауынша батыста түнде 27-35, күндіз 15-25, солтүстікте түнде 32-40 градусқа дейін аяз болады. Ал шығыста ауа температурасы түнде 30-43 градусқа дейін төмендейді. Ал оңтүстік таулы аймақтарда толассыз қар жауады. Суық арктикалық ауамен толтырылған солтүстік антициклоны Қазақстан аумағы арқылы оңтүстік өңірлерге қарай жылжуын жалғастыруда. Осымен байланысты қатты аяз еліміздің көп бөлігінде сақталады. Оңтүстік пен оңтүстік шығыстың таулы аймақтарында қатты қар жауады деп күтілуде. Сонымен қатар ауа температурасы еліміздің батысында түнде 27-35, күндіз 15-25 аяз және республикамыздың орталығында негізгі фон түнде 35-40. Өңірдің оңтүстігінде 25-30 аяз. Елімізде ауа райы бұзылды. Күннің күрт суытуы мен бораннан бірнеше өңірде көлік қозғалысына шектеу қойылды. Дабылды ескертуге қарамастан жолға шығып, қар құрсауында қалған жолаушыларды төтенше жағдайлар қызметкерлері құтқарды. Ал Павлодар облысында қатты желден мектеп спорт залының шатыры ұшып кеткен. Ұлытау облысында боранда автобус қарға батып қалды. Жезқазғаннан Ұлытау ауданына бет алған жолаушылар көлігінде 23 адам болған, оның 5-еуі бала. Автобусты қар құрсауынан құтқарушылар алып шықты. Осыған байланысты төтенше жағдай департаментінің қыс мезгілінде қауіпсіздік ережелерін сақтау қажеттілігі туралы ескертеді. Дауылды ескертулерге назар аударыңыздар. Және ауа райының нашарлаған жағдайда үйде болыңыздар, алыс сапарларға шықпауларыңызды сұраймыз. Ал Ақтөбе облысында жүк көлігінің жүргізушісі бір тәулік бойы жапан далада тоқтап тұрған. Ол өзінің жанайқайын әлеуметтік желі арқылы жеткізді. Белгілі болғандай жүк көлігі Еуропадан Алматыға бағытталған. Алайда Хромтау қаласына 3 шақырым қалған кезде қырға шыға алмапты. Кейін Қазавтожол кәсіпорны жұмысшыларының жолға құм сеуіп, сүйреуінен кейін жүргізуші жолға шықты. Кеше түнде біздер сол жолда патруль жасап жүрдік, осы кісіге тоқтадық, көмек ұсындық.
Эвакуациядан бас тартты. Қазіргі таңда бұл машина шығарылды, жол жалғастырып кеттік. Солтүстік Қазақстан облысында ақтүтек боран сарышұнақ аязға ұласты. Бүгін таңертең сынап бағанасы минус 30 градусқа дейін төмендеп кетті. Қазір 9 ауданда қар тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тұрғындарға алыс сапарға шықпауға кеңес береді. Синоптиктердің болжамы бойынша ертең де аяз. Больше 50 пунктов обогрева по области. Өңірде 50-ден аса жылыту орны ұйымдастырылды. Олар мектеп, мәдениет үйі мен жол бойындағы дәмханалар. Күннің күрт суына байланысты төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамы күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Павлодар облысында да соңғы күндері ауа райы құбылмалы болып тұр. Күн күрт жылынып, артынан қатты жел тұрды. Соның салдарынан Железин ауданындағы жалпы орта білім беру мектебінде көлемі 240 шаршы метр болатын спорт залдың шатыры ұшып кетті. Зардап шеккендер жоқ. Синоптиктердің мәліметіне сүйенсек, желдің жылдамдығы секундына 17 метрден асқан. Жолдарды тазартуға 47 арнайы техника жұмылдырылған. Меншікті тілшілердің көмегімен Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Хабар 24. Мәскеуде дом бұғып тұр. Қызыл алаңдағы сырғанақтар жабылып қалды. Әлемнің бір бұрышында терезеге аяз өрнек салса, бір шетінде су тасып жатыр. Дауыл тұрып, ненің астан кестеңі шығып жатқан аймақтарда бар. Мәскеуде қыс қаһарына мінді. Қалада аяз күшейіп, ауа температурасы минус 26 градусқа түсті. Соның салдарынан жұрт тоңып бүрсен қағып жүр. Үскірік аязға байланысты қызыл алаңдағы мұз айдындары да жабылып қалған. Ауа райының қолайсыздығынан Ресей астанасында қауіптің қызғылт деңгейі жарияланған. Синоптиктер аймақтағы сарышұнақ аяздың беті бейсенбіге қарай қайтады деп болжап отыр. АКШ-тың Калифорния штаты табиғат апатынан көз ашар емес. Аймаққа тағы да дауыл соқты. Салдарынан бір адам опат болды. 460 мың адам жарықсыз қалды. Бұл аздай жергілікті билік өкілдері қазір су тасқыны туралы ескертулер жасап жатыр. Жаңа жыл қарсаңында басталған табиғат апатынан Калифорнияда 6 адам көз жұмды. Оның біреуі бала. Ал Австралияда су тасқын әлек салды. Жолдарды су шайып, кейбір елді мекен тұрғындары қауіпсіз жерге жете алмай қалған. Қазір оларды құтқарушылар эвакуациялап жатыр. Билік өкілдерінің айтуынша, бұл соңғы 100 жылда тіркелген ең ірі су тасқыны. Одан келген шығын әзірге белгісіз. Белгілісі, апаттан зардап шеккен халыққа барынша көмек көрсетілмек. Әр үйге 7000 доллардан беріледі. Жуырда апат аймағына барған ел премьер-министрі осындай мәлімдеме жасады. We've seen massive infrastructure damage. We've seen people. Мұндай апат бір ғасырда бірақ рет болады. Шығын көлемі ауқымды болары сөзсіз. Дегенмен ел үкіметі азаматтарға барынша қолдау көрсетуге әбден дайын. Үндістан астанасы Нью-Делиде күн күрт суытып қаланы қалың тұман басты. Осыған байланысты мектептер бір аптаға жабылды. Көру мүмкіндігі төмендік кеткендіктен әуе қатынасы мен теміржол қозғалысы да тұралап қалды. Қалың тұманнан автокөлік жүргізушілері де айтарлықтай зардап шегіп жатыр. Жалпы синоптиктердің айтуынша, аймақтағы қолайсыз ауа райы әлі де сақталады. Сондықтан тұрғындарды сақ болуға шақыруда. Таиланд туристерден вакцина алған, алмағанын сұрамайды. Мұны елдің денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Бұған дейін жергілікті билік ковидке байланысты шектеу шаралары қатаңдайды деген еді. Яғни 18 жастан асқан жолаушылардың барлығы екпе паспорты немесе ПТР тестін көрсетуге міндетті болған. Енді бұл шарт әлем елдеріндегі шектеулердің жеңілдеуіне байланысты алынған. Сол себепті Таиландқа туристер емін-еркін келіп кете алады. Ал біздің елден тымау кетпей тұр. Ақтөбе облысында жұқпалы дертке биылғы маусымда 31 мыңнан астам адам шалдыққан. Оның жартысынан көбі 14 жасқа дейінгі бала. СЭС мамандары биыл өңірде Б типті және доңыз тымауының белең алып тұрғанын жеткізді. Қазір облыстық медицина мекемелерінде 64 жан ем алып жатыр. Дені кәмелет жасқа толмағандар. Бұдан бөлек жедел респираторлы вирустық инфекция түрлері де тіркелген. Ал коронавирустың таралу қарқыны айтарлықтай бәсеңдеген. Біз инфекцияның төмендеуін байқап отырмыз. Мысалы, жаңа жылдың осы өткен уақытында барлығы 12 жағдай тіркеліп отыр. 22 жылы барлығы 10760 жағдай тіркелген болады. Қазіргі таңда Ақтөбе облысы біз жасыл аймақтамыз, сондықтан ешқандай жаңағы шектеу шаралары енгізілмейді.
Ал жемқорлық аязға да, тымауға да қарамайды. Қызылорда облысында 2020-2021 жылдары 8 мектептің директоры мен есепшілері ірі мөлшерде мемлекеттік қаржысын жымқырған. Жауапты тұлғалар мектепте мүлдем жұмыс істемейтін адамдарға еңбек ақы аударыпты. Қызылорда қаласындағы нөмір 112 мектептің күзетшісіне бір айда 6 миллион теңге үстемақы төленген. Қазір тергеу жүріп жатыр. Тек бір ғана 51-ші мектеп, орта мектеп бойынша ұрланған қаражат көлемі 17,2 миллион теңге құрайды. Аталған құқық бұзушылықтар жауапты тұлғалар мен еңбек ақы қоры қаражаттарын төлеу барысында тиісті ақпаратты жүйелердің кемшіліктерін пайдалана отырып жасалған деген негіздер бар. Бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бұрынғы орынбасары Мақсат Қожабаев ұсталды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің хабарлауынша ол жемқорлықпен айналысты деген күдік бар. Қазір жедел тергеу шаралары жалғасуда. Өзге ақпарат тергеу мүддесіне байланысты жарияланбайды. Естеріңізге сала кетейік, Мақсат Қожабаев 2021 жылғы шілдеден 2022 жылғы сәуірге дейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары қызметін атқарған. Алматыда Мударрагап капитал қаржы пирамидасының ісі бойынша бастан сот талқылаулары басталды. Процесс Алмалы аудандық сотында онлайн режимде қаралды. Айыпталушы 12 адам. Олардың қатарында танымал вайнерлер Мейржан Төребаев пен Мейірхан Шерняз бар. Ал үшінші вайнер Әзімжан Сайдбаевқа іздеу жарияланған. Қалған күдіктілердің барлығы қамауда. Алайда бұған дейінгі сот отырысында судья Мейірхан Төребаевқа қатысты бұлтартпау шарасын үй қамаққа ауыстырған. Бүгінгі отырыста прокурор Ерлан Құланбаев айыптау актісін оқыды. Қаржылық пирамиданы ұйымдастырушылар салымшыларға өздері құйған ақшадан айына 20%, ал жылына 240% кіріс табасыздар деп сендірген. Жапа шеккендердің арасында 70-80 тіпті 125 миллион теңгеден астам қаржы салғандар бар. Салымшылар барлығы 2 миллиард 500 миллион теңгеге жуық сомаға келісім шарт жасаған. Бүгінгі сот отырысында Шерниязов пен Төребаев өз кінәсін мойындамады. Күдіктілердің бір қатары кінәсін жартылай ғана мойындады. Сот әлі жалғасады. Маңғыстау облысында өткен сенбіде болған жарылыстан зардап шеккен екі адамның бірі бүгін ауруханада қайтыс болды. 34 жастағы жігіт бетін, мойны мен қолдарын күйік шалған. Дәрігерлер қолдан келер көмекті жасағанымен ажалдан құтқару мүмкін болмапты. Ал 42 жастағы екінші науқастың жағдайы ауыр. Оған бас миының жарақаты және оң қолының термиялы күйік диагнозы қойылған. Еске сала кетсек, 7 қаңтарда Мұнайлы ауданының Дәулет ауылында жанар жағармай цистернасы өртеніп, ізінше жарылған болатын. Пострадавший 1989 года. 1989 жылы туған науқас бүгін түнде орталық ауруханада қайтыс болды. Зардап шеккен екінші ер адамның жағдайы әлі де болса ауыр, оған тиісті емдік шаралар көрсетіліп жатыр. Бүгін Атырау қаласының іргесіндегі Водников 2 ауылында 5 адамға ес тиген. Ас бөлмедегі газ пешінен ақау шығып, 42 жастағы үй иесі мен 4 бала жедел ауруханаға жеткізілді. Ақ халаттылар балалардың жағдайы жақсы екенін айтып, үйлеріне шығарған. Ал анасы әлі дәрігерлердің бақылауында. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары сақтық шараларын қатаң сақтауды ескертеді. Түркістан облысының Бәйдібек ауданында 13 елді мекенге қайта газ берілді. Өткен аптадағы қатты боран салдарынан Жамбыл елді мекені маңында құбыр тесіліп, екі жерден табиғи газдың сыртқа шығып жатқаны анықталған болатын. Аудан әкімдігі мен Темірлан газ мекемесінің мамандары бірлесіп, сыртқа шығып жатқан газ құбырына жөндеу жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде 3 күн бойы газсыз отырған Бөген, Жамбыл, Мұңқұлақ ауылдық округіне қарасты 13 елді мекендегі 1193 абонент көгілдір отынға қайта қосылды. Одан бөлек осы мезгілде Бәйдібек пен Созақ аудандарында 15 электр бағанасы құлап, 3500-нан астам абонент жарықсыз қалған еді. Қазір бәрі жөнделген, істен шыққан ұялы байланыс операторларының станциялары да қайта қосылды. Арқалық қаласында бірнеше әлеуметтік нысан күрделі жөндеуді қажет етеді. Әсіресе жергілікті мәдениет үйі мен спорт кешенінің жағдайы мүшкіл. Осы екі ғимаратты қалпына келтіруге шамамен 1,5 миллиард теңге қаржы қажет. Былтыр оның жобалық сметалық құжаттары дайындалып, мемлекеттік сараптамаға жіберілген.
Мынау Аркалык қаласының мәдениет үйі ресми атауы солай болғанымен атқорадан айырмашылығы жоқ. 1973 жылы салынған ғимараттың қазір күйі шынымен аяңшты. Аркалык қаласының мәдениет үйі 10 жылдан астам қаңырап, бос тұр, 7 мыңнан астам шаршы метрді алып жатқан үлкен ғимарат азып тозған. Мына кірпіштері түсіп, қабырғалары құлап жатыр. Жергілікті өнерпаздар жеке мәдениет үйі болмағандықтан басқа орындарды сағалауға мәжбүр. Біз қиналдымыз, біз бүкіл шараларды театрда өткіземіз, олардың өзінің план работасы бар ғой. Сосын 300 орындық болса, адамдар сыймайды, болмайды. Бізге бір өзіміздің жеке мәдениет үйі керек. Мәдениет үйін қалпына келтіру үшін 1,5 миллиард теңгеге жуық қаржы қажет. Қазір оның жобасы мемлекеттік сараптама қарауына жіберілген. Мінекі қазір 5 градус көрсетіп тұр. Осындай салқын аяз күндері желмен болған кезде даже 3-4 градусқа түсіп кетеді. Бізде бірінші сменаның балалары сағат 8:30-9:00 келеді дайындыққа. 10 жастағы балалар. Сондықтан дайындалу үшін оларға біз енді футболка емес, спортивка кигіземіз, қалың шапочка киеді. Өйткені температурный режим дайындалуға келмейді ол. Бұл 15 жыл бұрын салынған спорт кешені, 6 спорт түрінен 700-ден астам бала осында жаттығады. Алайда қыс мезгілінде үзілістер жиі болады. Өйткені суық күндері спорт кешенінің іші азынап кетеді. Система отопления ауыстыру керек біріншіден. Сосын жан-жағын, стыктарын бәрін бітеу керек қайтадан. Сосын темір терезелерін бәрін, резинкілері бәрі отырып қалған. Оны қайтып бұзып, қайтып салып, қайтып фурнитурасын ауыстыру керек. Ғимараттың есік терезесін қымтап, жылу жүйесін ауыстыруға шамамен 63 миллион теңге керек. Биыл бұл мәселе оң шешілетін түрі бар. Одан бөлек бірнеше жабық спорт кешенін салу жоспарланып отыр. Арқалық қаласының кешенді даму бағдарламасы бойынша 25-ші жылға дейін бізде жоспарымыз бар. Родина, Тірек ауылына, яғни үш мың халқы бар, сол жерге бір спорт кешенін салу, Ашутасты ауылына дәл сондай форматта спорт кешенін салу және де қалаға. Осы мінекей үш кешен сұрап отыр. Ал мәдениет үйі қалпына келтірілсе, онда да бірнеше спорт секциясын ашу көзделіп отыр. Одан бөлек мұнда 40 шақты шығармашылық үйірме жұмыс істейтін болады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Алматы облысында қаңғыбас ит қаптап кетті. Бір ғана Қарасай ауданында былтыр 700-ге тарта адам жапа шеккен. Көше кезген төрт аяқтылардан зәрезап болған тұрғындар балаларын мектепке өздері апарып алып келеді. Ал жергілікті әкімдікке арызданғанымен нәтиже жоқ. Абай ауылының тұрғыны Бекболат Қысанбайдың ұлы 8 жасар асланды бір апта бұрын ит қапқан. Демалыс күні күндізгі уақытта дүкенге бара жатқан баланы 4 ит бас салып, біреуі тісін батырып үлгеріпті. Қолындағы дауыс шыққан жеткіншекті көршілері құтқарып алыпты. Ауруханаға жеткізіп, бірден құтырмаға қарсы ине салдырыпты. Мен қазір жұмыстан келіп ұйықтап жатқанмын әбеттің кезінде. Бұл сол магазинге барамын деп кеткен, ойнап жүр. Сол өзі тістеп алды. Содан кейін мен үйге айтып біреу көтеріп алып келді, қарасы көрші кісі үлкен аға, сол көтеріп әкеліп, мына балаңды иттер талап жатыр еді, бұл қайда шығып алған, үйіне қонақтар келіп есіктің алдына дауыс шыққасын жүгіріп шыққан. Ауыл тұрғындарының айтуынша мұндай жағдай соңғы бір айда бірнеше рет болған. Жұрт амалсыздан балаларды 200 метр жердегі мектепке өздері апарып алып қайтатын болыпты. Ветеринарлық қызметтің мәліметінше Қарасай ауданында өткен бір жылда 800-ге жуық адам үй жануарларынан зардап шеккен, соның ішінде 700-ге жуығын ит тістепті. Ветеринарлық қызмет қаңғыбастармен күрес жұмыстарын тұрақты жүргізгенімен әртүрлі кедергілер қол байлау болып тұр дейді. Мысалы, жалақы аз болғандықтан жұмыс күші тапшы, ит аулауға қажетті көліктің тозығы жеткен. Сонымен қатар қоғамда қарама-қайшы пікір қалыптасқан. Егер ветеринарлық қызмет иесіз иттерді ауламаса, адамдар зардап шегіп, жұрттың шағымы артады. Ауласа, жануар жанашырларының қарсылығына ұшырайды екен. 1800 итке ит ұстауымыз керек болатын. Жоспарымыз бізге берілген қаржы 6,840,000 теңге болған. Бір басқа жаңағы 3,800 теңге ақша бөлінеді. Сол 3,800 теңгенің ішінде жаңағы жұмысшылардың айлығы, жаңағы жүретін бензині, жаңағы ұйықтататын дәрі-дәрмектер, иттің тамағы, арнайы киімдері, ұстайтын құралдар бәрін соған жаңағы сол 3,800-тің ішінде. Қарасай ауданында бір жылда ауланған 2100-ден аса қаңғыбас иттің тек 12-сінің ғана иесі табылыпты. 600-ден аса бұралқыны жануар жанашырлар алып кеткен. Бірақ барлық итті асырауға олардың да мүмкіндігі жетпейді. Қалғандарын амалдың жоқтығынан залалсыздандыруға тура келіпті. Ал мұндай әрекетті жануар жанашырлары құптамайды. Өйткені ветеринарлық қызметтің жұмысы жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңға қайшы дейді.
Ветеринарлық қызмет заң бойынша жұмыс істейтін болса, ұсталған иттердің иесі табылғанға дейін немесе екі ай бойы бағуы тиіс. Содан кейін ғана келесі жолдарды қарастыру керек. Яғни еріктілерге немесе жануар жанашырларына тапсыруына болады. Ал адамдарға қауіпті немесе ауру иттер ғана жойылады. Қалған иттер репродуктивті қасиетінен айырылып, стерилизация жасалып, қайтадан босатылу керек. Бил ветеринарлық қызмет мамандары иесі бар иттерге арнайы чип салып, тізімін жасауды жоспарлап отыр. Ал жануар жанашырлары ең бастысы үй тұстайтын азаматтар жауапкершілікті сезінсе екен, үй жануарын көшеге қаңғытып жібермесе екен дейді. Әйтпесе бұл мәселе жуық арада шешілмейтіні анық. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым жағымды жаңалықтардың жаршысы болады.